Баршаларыңа сәлем, достар, қалайсыңдар? В общем, достар, мен бүгін тек қана выживание деген ойынды бастамақшымын. В общем, достар, мен творческийға қоймай, тек выживанияда ойнап көремін. Ал видеоны бастаймыз, кеттік, достар. В общем, достар, бонусный сундукты ашып көрейік. Бәрін алып алайық. Каменная кирка, нормально. Так. Ойбай. Так, на. Ағаштарды да алып алайық. Кактустар керек емес екен. Семеннен алып алайық. Так, ағашты алып алайық. Алма керек болады, балық. Саңырауға керек емес. Әрине, факелдарды алып аламыз. Ал енді деревняны іздеп жүріп, ағаш рубить етіп, күн көреміз жайлап. Жақын жерден зомбидің дауысы естілді. Так. В общем, бірінші ағаш керек қой выживанияда. В общем, ағаш іздейміз. Шахта, шахта, шахта. Кеттік сразу шахтаға. Так, бірінші мынаны не қылайық. Ойбай, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ух, мына жақта сразу тез-тез көмірлерді алып алайық. Ой, в общем, достар, мына астыға түсіп келдім, короче, мына жерде паукты өлтірдім, ё-моё. Пауктар, міне, уже мына жақта жүр. Мына екеуі төбелесіп жатыр. Давай араларына от салып жіберейік. Бір-бірін өлтіріп өліп жатыр мына байғұстар. Ой, ё-моё! Ё-моё, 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 ё-моё. Өлем, өлем, қазір өлем, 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 өлем. Тығылып алайық. Өлді, өлді, достар, әрең дегенде өлді. Тез мынаны алып тастайық та. Мініп кетейік төбеге. Уже атып жатыр ешектер. Ой, ё-моё. Сразу құрып кетейік. Болды, в общем, байқап көрдіңіздер ме? Осы жерге келіп кеттім, достар. Осы жақтан пайда болады екен, в общем, мыналар, ё-моё. Мынау не бәле, изумруд? Изумруд емес ау мынау. Йо, жоқ болып кетті. Ничего, ничего. Керекті емес ол бәрібір. Торговля жасамаймын мен. В общем, дым жоқ сияқты, достар, короче. В общем, достар, короче, шахтадан шығып, уже түн болып қалды, короче, бір. Ой, уже азан болып қалды деген. Короче, в общем, міне мына үңгірдің астын тауып, енді сол жақын енді қазып жатырмын қазір. Кішкене болса да ағаш жинаймын да, енді сонымен үйді сәл сәндеп, сыртын сәндеп, сөйтіп қармақ жасап, анау мынау дегендей выживаниямды жасай беремін. Ал оған дейін үйдің қамын бірінші жасап алайын. Қазір үйді бітіріп, в общем, не достар, в общем, үйіме, короче, бөлмелерді жайғастырып қойдым. Енді ағаш істеуге кетіп барамын. Ағаш істеп болған соң тағы да көрсетемін. В общем, достар, короче, мен ағаш әкелдім алыстан. И түн болып қалды. В общем, түннің ортасында мына бөлмені істеп жатырмын енді. Азан болғанша, в общем, азанда тағы барып ағаш әкелу керек. Просто ағаш жинап жатқан едім, кеш болып қалды. Енді қазір бөлмелерді істеп жатырмын. Так, так. Мына жаққа біреу. Бағана, достар, үйіме эндермен келді да, бір тас алды да, көзіне қарап қалған едім, ұрып ұрып тастады. И бір ұрған едім, жоқ болып кетті. Қазір тағы келмесе деп отырмын енді. Так, так. Мына факелді мына жаққа қояйық та, атып тастай салайық. Болды, в общем.